Атыраулық шаруалардың айтқышты жергілікті жерде өндіруді ұсынады. Осылайша қыруар қаражатты далаға жұмсамай, отандықтың айтқыш көлемін арттырар едік дейді олар. Аталмыш жобаға үкіметтен қолдауда күтеді. Айта кетейік, елдегі ауыл шаруашылығына қажетті тыңайтқыштың 90% көрші мемлекеттерден импортталады. Құны ресейдегі санкцияға байланысты мүлде шарықтаған тақырыпты шаруалармен тілдескен Атыраудағы әріптесім Эльвира Рахымжанқызы толықтырсын. Биоорганикалық тыңайтқышты атыраулық шаруалар шылаушын құртымен өңдейді, кейін оны егінге қолданады. Химиялық қоспасы жоқ, биогумус жемшедектің құнарлығын арттырып, дәрумендік қуатын күшейтеді. Бүгінде кооператив қорында 1000 текше метрге жуық биогумус бар, алайда ол жергілікті сұранысты толық қамтуға жетпейді, ал көлемін арттыру үшін техника мен қаржы қажет. Бізде мына шикізат өте тапшы. Біздер қазір өз күшімізбен техника жалдап, Камаз жалып соң барлығын өзіміз әкелу барлығы өзімізге күш түсіп атыр. Ауылдық жерлерде сол жаңа шикізатты далаға мусоратуға, соң бізге полигонды не поле ашып беріп, сол жерге барлығын жинап беретін мүмкіндік ашып берсе, сол бізге өте керемет болады. Осы шаруаны ары қарай дамытып, көп көлемде өнім шығаруға мүмкіншілік болады бізге. Тыңайтқыштар Ресей, Белоруссия және Украинадан импортталады. Оның 90% шетелден тасымалданады. Бағасы да шарықтаған, зияны да жоқ емес. Дүние жүзінде қазір сұраныс органикалық тыңайтқыштар өте өсіп отыр. Білесіздер, біздер өз өнімдерімізді Ресейге өткізе алмай, қаншама помидорларымыз, қиярларымыз төгіп тастап жатқанын көріп отырсыздар. Не үшін? Бұның бәрі нитраттың жоғарынан. Минералды тыңайтқыштарға мемлекеттен қаржы бөлу қарастырылған. Бұл бағытқа жауапты басқармадағылар 78 миллион теңге бөлуді жоспарлап отыр. Айта кетейік, өңірде егіншілікпен айналысатын 400-ге тарта шаруашылық бар. Мемлекет оларға 4 бағыт бойынша субсидия береді. Былтыр енді біз 68 миллион ішінде тыңайтқыштарға сұрау бергендік, биыл 78 миллион қаражат бөлініп отыр қазір. Күнінің жеткілікті деп есептейміз. Теплицада пайдаланатын тыңайтқыштардың түрлері бар. 17 ме 18 ме сондай терминалдар субсидияны төленді. Үкіметтен қолдау көрмегесін елдің түкпір-түкпіріндегі 3000 фермер бірігіп өз күштерімен кооператив құрған. Қазір облыстарды аралап жобаның қыр-сырын түсіндіріп жүр. Алғашқы өнімдерін көктемде шығарады. Есесіне жүздеген шаруа арзан әрі табиғи жолмен өңделген құнарлы өнімді қолдана алады. Бұл бастаманы мемлекетте қолдайды деген үлкен үміттері бар. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атырау облысынан.